Осыдан тура 32 жыл бұрын 1991 жылдың 29 тамызында Семей ядролық полигоны ресми түрде жабылды. Қазақстан ядролық қаруды қолдануға қарсылық танытып, бейбітшілік жолын таңдайтын жариялады. Бірден атом бомбасын таратпау туралы шартқа қосылды. Ал ядролық қарудың ең алғашқы сынағы Семей жерінде 1949 жылдың 29 тамызында өткізілген болатын. Әуеде және жер бетінде сынақтан өткізілген ядролық зарядтардың жалпы қуаты 1945 жылы Хиросимаға тасталған атом бомбасының қуатынан 2,5 есе көп еді. Сынақтардың жалпы саны 500-ге жуық ядролық және термоядролық жарылысты құрады. Қызыл ордалықтар Семей ядролық полигонының жабылу күніне орай зардап шеккен азаматтарды еске алу шарасына қатысып, атом зардабын шеккендер рухына тағзым етті. Болған дейін біз айтуға болмайды, құпия болған, ешқандай жариялауға болмайды. Солай жабық күйінше келді. Біздер енді 91 жылдан бері қанша ашылғанмен біздің сарбаздарға әлі осы уақытқа дейін үлгі ұта алмай жатырмыз. Негізі Қызылорда облысынан 10 мың адам қатысқан, қазір мыңға жуық адам қалды. Біз баяғы ғұрыпты болдық, біз семей ескі атты материалист болдық. Сол точкада аппаратурам мастер болдым. Күнде сол 4 бөлген 5 бөлген семет кетеді, арматуру бәрін жібереміз. Гатерея, площадка деген соған бар. Бұл жердің астында 4-5 метрден айналасы 5 метр соны жарат. Айдат жаратын бәлен жүрген жатын. Бәрін біз малдың көшіп кетеміз, залда тұрамыз. Жер астынан береді, үстінен береді, сол 2 жылдың ішінде көледі ғой. Бірақ ол бізге айтқан жоқ. Мен кеткенде 25 жылға айтылмайды бұл. Секрет. Айтылсаң сотталасың.